Не болды? Бақыттан басың айналып отыр. Кеше деген бір жігітпен танысқам ғой. Шатырда кетіретін жігіт екен. Сонымен танысқам. Кәні суретін көрейінші? Сурет болғанда өзі инстаграм жүргізбейтін бала еді, бірақ суретін тауып көрейін сен үшін. Блятрочка. Не ғой, қазір суретін көрсем да, бірақ ғашық болып қалып, былай тартып алу деген жоқ, я? Анау маймылдан сәл әдемілеу ма? И вообще бұл Мұрат Әбділда ғой? Жоқ, Мұрат Әбділда емес, просто үйдегілер соны сөйтіп еркелетеді. И вообще сен көре алмайтын сияқтысың, я? Түші машинадан. Привет, мен анимем. Әңгіме сияқты айттың ғой, дос. Тағы сен малсың, не үшін айттың? Әңгімеде айтуға болмайды, саған, я? Мантыйдың дәмімен кесек бар ма? Жоқ. Бензиннің дәмімен мел? Жоқ. Құрт? Жоқ. Бензин? Боқ? Көрінген сама сен, не істеп жатсың? Качествосын көріп отырмын ғой, дос. Проводочный екен. Подошвасы тракторный екен. Цветі қара екен. Жазу Прада екен. Бар, сөйлесіп келейін. Сен менің сырғауын киіп кеткенсің ба? Мені бәрі жақсы. Бәрі ғой, сен менің сырғауын не үшін келгенсің? Кеттім мен. Кухня сериалым басталып кетті. Достық тұрған жерінде қандай сырға? Ауылым аңсадым. Мам, Ай, не? жарты сағат болды отқаныңызға, еще шай ішіп отырсыз ба? Базар жоқ. Шықсаңызшы. Ай, күшің жоқ байттың ғана қызы. Ай, келме саған көрсетсем арқан қалай езу керек екен, ёп твою. Ай, не, мені таза сота арқан. Адам деген осылай тазалайды арқасын. Мән қаныңды сүрт. Мам, мен шай заказ берем. Әйді, тінтік болып қалған ба? Байдың қызсың ба? Мені шай үйден әкелдім. Мам, мен ташкентский чай хочу. Мені, мен білем ғой сен жақсы көретінді. Лимон әкелдім, не болды сонша? Мам, хотя бы шоколад жейінші, пожалуйста. Мен тентек қыласың ба сен? Ақшаң көп па? Мені шоколад саған. Ай, айуан. Здравствуйте, вы можете принять заказ? Ой, здравствуйте, нет, мы закрылись, до свидания. Вообще, қалайсыз? Бір тонет бере қойыңызшы. Самолетсың ба, балам, жанымыз жабылып қалдық. Вообще, мамашка үйде тамақ дайындамапты. Қарным деген өлең айтып кетті ғой, вообще. Бір тонет бере қойыңызшы, вообще. Естесіңдер ғой. Сенікі Каспий ма? Саламатсыз ба? Басым ауырып, денем қалтырап тұр, соған дәрі бересіз бе өтініш? Саламатсыз ба, бұл сізге справочный емес, маған нақты дәрінің атын и тем более назначение ғой саған бере аламын. Қалай вообще? Басым ауырып, денем қалтырап баратыр, соған бірдеңе беріңізші. Ойбай, қашан басталды бұл? Әпкеш басың, стап көрейін. Жүр капельницаға бар. Жүр. Сен барып жата бер, мен саған сорпа алып келем, жарай ма? Вообще, оның бәріне ақша жоқ қой. Жап аузыңды. Мен сені ақша туралы сұрадым ба? Бұл жерде мәселе ақшада емес, адамгершілікте. Естімегендей болайын. 1-2-3 ашыңыз. Вообще? На точно осы прическа ма? Жорген шашың шлейпундайға кимейді, қолдан кейін жасап берді қойын импровизацияңды. Келіскенде 10 мың теңге ғой, а? Жоқ, девушка, 20 мың теңге шықтың. 10 теңгем бар еді. Рассрочка бар ма хотя бы? Бар, жүр кеттік. Әп бәрекелді, жилеткаң әдемі екен, е. Ертең маған машина керек болады, жігітке барам, берші. Таңертең қандай күн еді? Ертең менің ұзатылатын күнім ғой. Қой берші, бірақ әуелетім деп тұрған жоқ, сен өзің таксимен бара салам. Ала бер. Не болды, досым? Врачқа бардым. Бір почка керек дейді, короче. Бересің ба? Берейін, қанша керек еді саған негізі? Біреу ма, екеу ма? Просто екеу болса өзім өмір сүремей қалатын сияқтымын да. И не ғой, өздері алып ала ма, или апарып берейін ба өзім? Здравствуйте, меня зовут Светлана. Расскажите, пожалуйста, о себе подробнее. Здравствуйте. Әпке қалақша сөйлей берейікші? Былай қарасам таза қазақ сияқтысыз ғой. Жүда керек болғатса енді үйреніп алам. Официально сөйлесейін дейсің, не істесіңдер ғой? Стаж бар ма? Стаж болғанда әпше енді. Мынау кухнядан нақашын тамақ алып келген, не жейсіз дегенге стаж керек емес шығар. И так-то стаж жоқ, жұмыс осы ма деп келе жатыр ғой енді. Тамақ тастағанға енді стаж сұрамайды жасап ше. Мақұл енді. Бір-екі жерде болсын істеген шығарсың?
ауылда құдалық, жиын, бет ашар не бар бәрінде қызметте болдық, Құдайға шүкір. В общем, кешке ответін айтам, саған күтесің ғой. Әпше қажап келсеге болатын шығар. Ей, сен далбайырсың ба? Официантқа да келсесің ба? Ей, кет. Так, саламатсыздар ма? Не заказ бересіздер? Дейін тұрмайыншы. Айтайыңыздар, не заказ бересіздер? Маған бір су бересаңыз? Тек су бересің ба? Болды ма? Иә. Су бересаңыз тек. Сосын сіз айксқа жазып жатсыз ба? Қағаз жоқ па сізде? Ой, сіздерге су и су болды, я? Иә. Рауана, не істеп жатсың, жында? Не мынау? Ұйықтап қалғансың ғой, сол әуреге салмайыншы деп. Жақсы жатыр негізі. Жаураған жоқсың ба? Мына велюр жақсы. Под цвет еще. Нормально. Тәтті пиццаны. Ой, жүйсің ба? Жоқ, рахмет. Қарым тойып тұршы. Ей, жүйсі? Что-то қолым сынып қалған сияқты ше. Больницаға барып істей аласың. Конечно, жүрді ма? Өлі, қалайсыңдар алып жүрсің, жүрі мін машинаға тез. Или ше отыра берші, өзім жаяу бара салам. Отыра бер керек емес. Жүрді ма? Жүр. Ай, Алло, браттар, сезон басталды. Әлі сасып ұйықтап отсыңдар ма? Бүгін кешке дворға жайлағалай келеміз. Так, как раз бәрі ұйықтап қалды. Өлең айтамыз қазір. Естіңдер ма? Бірінші мен айтам, таласпаңдар дедім. Ей, қадипаш. Нағыз нервыма типтер бар ғой. Сальдо салып үстіне секіре ағым кеп тұр. Кеше Жәнібекті естідің ба? Айттым ғой мен ол айуан-ай, двордың алдында тұрма деп. Кеше кешешінегін шашып тұрып біреу бас жепті. Реанимацияға да барып үлгерген жоқ. О, привет. Привет. Эй, не болды? Настроение нормально ма? Түрің таксистап кетті ғой. Шынды ма, не болды түрме? Жақсы менде бәрі. Сөйтіп айтты ғой бірегей. Осы сен өміріңде неше рет күлдің? Просто андай саусақпен санап берші. Жалпы өмірге андай күліп қарау деген бар ма сенде? Шынды ма, күліп тұрмын ғой мен? Түріне қарасам жаңа листопадтағы Али Риза би бар ғой. Сол есімен түсіп кетеді. Или жақтырмай тұрсың ба? Қағаздың ортасын бүйтіп ашшы бүйтіп. Ей, қан күлші енді. Түрің туалетте бір жарты қауытқадан қысып кетші. Сен естіп жүре берші. Не? Мен андай жүзі ашық, жарқын қыздардың қатарына қосылуға кеттім. Бір күн ше естіп жүрсек достығымыз айырылады. Алло, саламатсыз ба? Бұл банктер дедім. Сіздің шотыңызда 50 теңге бар екен, соны бір алайық, шешкісіге өліп бар жатыр ше. Өлі, қайттым мен. Мен сізге қазір сообщение жібердім, маған сіз өзіңіздің көзін суретін жіберіңіз. Қасветіңдер, бұл білмейді ғой, әлі мен мошенник кино көріп алғанмын ше. Қаз қараңдар. Алло? Сендер қашан қоясыңдар осылай халықты алдауды, тонауды? Құдайдан қорқпайсыңдар ма? Сәл-пәл ұят жоқ па? Сосын көтінді қайнамеге түсіререйін. Oh my god. Motherfucker, X-Factor. Не ма, қойшайын алайын, е. Итакта ит құсап, түнгіс менен келатым шашап жүр. Baby, you get this skillsh, baby. Ей, шеттіп, мейімді қағып алдың ғой, кино көргізіп едің ғой, өзің бір ит елес екенсің. Oh my god, мына үйде срочно көшу керек. Айуан, сәл жай жүрсе полды тесесің ғой. Кейін сөйтіп айтсы ғой біргейін. Не ма, бір шыңылдап тұрма, бір құлаққа бір сыбырлап, бір дауыс естіліп тұрған жоқ па саған? Шегіп келе шығар. Ты хотела очень далеко. Не ма, Мұхаммед Али? Сәл басқа жаққа репетиция істейсің ба, аяққа оралмай? Осы сен басқаша бір кличка қоюды ойланған жоқсың ба случайно? Жоқ негізі. Қандай мысалы? Мен бір лимба ма, бір просто Мұхаммед Али деген ғана бір боксер елестеп кетеді да көзіме ше. Даже моя песня. Ема, сөйлемей, сен кімсің? Это я, Лимба. Қандай лимба, ё-моё? Иксо. Вообще сүміремей кетші анаға. Сен мен үшін өтіп бақсың. Мишка, мен оқытып алғансың ба, или дуалап алғансың ба? Жаныңнан бір кете алмай қойдың ғой. Ата-анам самып кеттің шыны керек. Или осы жерін ұзатайын деп отырсың ба? Осы бізде ботқадан басқа бірдеңе болады ма? Болмаса ана екі қасқырдың біреуін сойып, ет асып жейікші.
зілдей аю деген атым бар ғой. Мишка осы воскресенье күні базарға барайық автонұрға. Киінейікші бір киімім тозып кетті бар ғой. Сосын мен орамал киіп жүрмін, келімдер құсап. Іш пісіп кетті бар ғой, орманда ше. Маған да бір энт тапсырып, мамандық иесі болу керек еді ғой. Или циркке шығамыз ба, Мишка? Апай, ішім ауырып өліп баратыр. Сабақтан жүріңіз, мазам жоқ. Неменеге жібереді екем? Туалет бар ма? Бар. Сен жерсін соқтық па? Сен жерсін соқтық. Апай, құрыл отырып қой, вообще сабақтан. Құр ешкім отқан жоқ, тикток шықылап отырмыз. Неменеге тикток? Вот именно апай тикток. Абай, мен үшін кеттім, жібересіз ба, жібермейсіз ба? Бәрібір ғой, короче, маған давай. Бер кел. Келесіде менен сұрам ба? Кете бер, еркексің ғой? Сосын сен менің балама жаман ұқсайсың, сам кеттім өзі армияда еді. Абай, личный граница, жақсы абай. Рахмет, тикток көрмейсің ба? Осы адамдар біз болмасақ не істер еді? Мысалға ше, аяғымызды KFC қылған, басымызды Галина Бланка, баламыз туылмай жетімей айтып, жұмыртқа қып жеп қояды. Тіпті бар ғой, боғымызды насыбай қылған ғой. Осы мемлекетте сүмелек болып кеттік қой. Ана сиырдың өзі сүт беріп қалай оны пір тұтады Индияда. Біз болса 12 мүшен бәрін білсек біз сүмелек болып қала береміз. Бізді пір тұтады мемлекет тауып алу керек секілді. Қалай ойлайсың Бека? Кеше суға тойып алып, 3 жұмыртқа туып жүрген соң қатарынан. Кеше қораз қырындап, адамдарды бірге оятайық дейді азында. Ол қораздың бала шағасы әйелі бар ғой. Қази осы сенен бұрыннан көре алмайсың. Жалпы менің арманым летний каникулда бір айдың ішінде миллион адам шағу. Қазбек сияқты Форбста болғым келеді. Бақшы катипашысы менге шықпайтын болды. Кеше қанайды тістеп, қолымдан күлте болып тентек болып отыр екен. Айтам ғой сендерге осы ше адамды таңдап тістеңдер деп. Міне Ақмаржан кеше қара кесекті тістеп, күле алмай, депрессияға түсіп, қайтыс болып кетті мақым. Айтпесе қандай маса еді. Құдай хлопушкадан, жасыл спираль бар ғой өлтіретін бізді. Содан сақтасын, үйге аман-есен келіңдер, жұмысқа кірсіңдер. Мам, мы пришли. О, ты подругу привела? Может, вам пиццу заказать или бургер? Что ты любишь, Эми? Фуй, отстань от нас. Идем, Эми. Қаяқа екі ешек? Біздің үйге, мам, сосын естіп тұр ғой. Есте берсін. Сен ешектің үйің жоқ па, немесе атанаң жоқ па? Ой, мам. Сендер үйге кіріп алғансыңдар ма? Алдың күнгі тамақтан итке бере берейін ба, жейсіңдер ма? Жемейм. Тастарыңды жеңдер, тастарыңды онда. Бізде бүгін по программе вайн жоқ, сондықтан да мен бүгін прическамды көрсететін боламын. Именно осы прическаны көбісі менен сұрайды, хотя ондай видео негізі бар менің страницамда. Ең бірінші керек зат бізде осындай стик, bad head. Расческа прям міндетті түрде осындай щетка түрінде болу керек. Ең біріншіден стикті жағамын шашқа, прям аямай осылай расческамен түзу болмағанша тараймын. Если птичка шығып тұрса, оны да тараймыз үстінен. Просто сұрайды, почему именно осы прическа түрін істеймін деп. Шымкенттің жазы действительно ыстық, шашты жайып, прям нормально жүре алмайсың. Бір жағынан өте қатты үйреніп қалдым осы прическа, очень удобно. Бізге енді обычно қара резинка керек болады. Мына хвостикті аламын, прям қатты бұраймын біріншіден, айналдырамын. И просто бұл пучокты қара резинкамен байлаймын. Рауан әкемізден постоянно сұрайды, биш емессіңдер ма деп. Прическаға қарап ше. На этом все, всем пока. Кстати, если хотите, чтобы я сняла еще макияжный туториал, то тогда отдельно комментарий жазамыз сейчас. Кешіріңіз, сіз түшкіргіңіз келіп тұр ма? Жоқ, түрім өзі осындай. Қарындас, фигураңыз от екен. Сіз бұндай фигураны жасау үшін биге или фитнеске қатыстыңыз ба? Жоқ, мен просто көп осырам. Айтпасқа болмай жатыр. Өткендегі 100 теңгемді берші. Қандай 100 теңге? 100 теңгең болғанша 100 досың болсын, айуан. Просто бірдеңе жетпей тұршы 100 теңге именно. Сол есіме түсіп кетті, сенен сұрай салайыншы дегенім ғой. Девочка, мен негізі 0,5 сұрағып 0,4 емес наңғызғаным. Шынаған сәл толтырып, лимон, сироп қойып, ондай жоқ па? Мысалға 100 теңге. Мен не үшін 240 теңге төлеп тұрмын сонда? Қыздар, от души істеңіздерші, просто анақтан сұралады да. Негізі бізге билетті қаншаға алдың? Сұрай салайыншы жатқаным ғой. Алматыға, Шымкент, Алматы, туда обратно 94 мың шықты екеумізге. 94 мың? Сен тентек болып қалғансың ба? Мен оны білген де бар ғой, авиасейлстан. Ең арзан билеттер ғой, білесің ба? Соқтан алатын едім ғой. Жымот десе жымот, екесінше ақша санақ қалған бәле, достығымыз осы жерден кесілсін, мағыл қайт. Кесілсін, өзілсін, маған бала штрафты ақшасын қайтар.
қайтармаймын. Тариф тақтайтын Лаура мен Рауана аман болсын, қалғандар хуйня. Дұрыс айттың апа. Өзіміздің Шымкенттің қара домалық қыздар ғой. Масташ. Тоқта. Қатқаш, қимылдамаш, стоп. Бір шабыт келген сияқты ше. Сәгена ботыңды жап, енді сәл аш. Көтіңде құртың бар ма, жай істеш? Осы сенің қиялдығыңмен өлтіретін болды. Дәл өзі ғой. Мені. Қош өлеңді. Так, мынау кетті. Осыны қайталашы сен. Қумаш. Кай? Дәл таптың ғой. 2 миллион теңгені дайындаш, шотты апатып жіберем, түсінің ба? Шекесін үшін өтініш тазаңыз алып қалған жоқ па? Құдай үшін айтыңызшы, сіздің балисін сөйлеп берейін керек. Нормально, уайымдама қарындасың. Ёптарам, сені попутила, да? Попутила? Қандай шеше? Түспеме шешеме шеше? Шешенің трикосы. Руың қандай болады негізі? Қанат жерсі ғой. Найман болады руым. Менікі де? Дамбалбек көкені танисың ба? Дамбалбек, дәу маған ана жақта тұратын. Таним, ағам. Туысқан екенбіз ғой? Базар ғой. Қорылсып бағанан бері. Практикамыз екенсің ғой өзіңнің. Темек әп келейін баш тушный. Жүгір бармақ. Жан, апрельский сирень хочу. Нема, апрельский сирень болғанда уже июль кетіп барадыр ғой, жаным. Апрель! Ай, ырбиған бәле. Талда өсіп тұрған гүлді енді қарайған ақша алып жүрейін енді. Тоқтаңыз. Өсіп тұрған гүлді жұлуға асықпаңыз. Ол үшін штраф. Ой, бля. Тоқтаңыз. Боқтауға да асықпаңыз. Ол үшін бөлек айыппұл бар. Просто аузыма боғау сөзден басқа ешқандай сөз кеп тұрған жоқ ше. Давай. Машинаны 5 минуттан артық қыздыруға да асықпаңыз. Қоя, тұршынан тұрған сансетке жете алайшы, қызыма гүл алам.